Бакуде Әзербайжан Қазақстан ауыл шаруашылығы форумы өтті. Іс-шараның басты тақырыбы Қазақстаннан Әзербайжанға астық дақылдарын жеткізуді арттыру. Іс-шараға агробизнес компанияларының ондаған өкілі қатысты. Жиында сөз сөйлеген Қазақстанның Әзербайжандағы елшісі Әлім Байел бірқатар елдер кірген исламдық азық-түлік қауіпсіздігі ұйымының жұмысына назар аударып, Әзербайжан таяу болашақта оның құрамын толықтырады деген үмітін білдірді. Форумда Әзербайжан мен қазақстандық бидайды экспорттау жөніндегі келісімге қол жеткізілді. Өнім Ақтау порты арқылы Баку портына тасымалданбақ. Өткен жылы Қазақстан әлемдік нарықта 9 миллион тонна астықты экспорттады. Айта кетейік, Әзербайжан мен ауыл шаруашылығы ынтымақтастығын кеңейту аясында қазақстандық өндірушілер көрші елге тек қана бидай ғана емес, сүт, сондай-ақ құс етін де жеткізуді жоспарлап отыр. Жыл соңына дейін 1000 мектеп жаңғыртудан өтсе, тағы арнайы 1000 кабинет ашылады. Яғни робототехника, химия, биология, физика, STEM секілді заманауи пәндік кабинеттер жаңадан жабдықталатын болады. Сонымен қатар инклюзивті білім беруге де ерекше назар аударылып отыр. Бұл шаралар ауыл мен қала мектептері арасындағы алшақтықты азайтуды көздейді дейді мамандар. Биыл жаңа оқу жылында 370 000 бала мектеп табалдырығын аттайды. Бүгінде Ақмола, Алматы, Жетісу мен Павлодар облыстары балаларды мектепке толық қабылдап болды. Өтінім беру 31 тамызға дейін жалғаса береді. Бүгінде елімізде 8 000 шамасында мектеп бар. Қазір білім беру мекемелерінде жаңа оқу жылына қызу дайындық жүріп жатыр. Киберқауіпсіздік туралы заңға қол қойылды. Қырғызстан президенті Садыр Жапаров киберқауіпсіздік туралы заңға қол қойды. Жаңа заңның мақсаты елдің цифрлық тұрақтылығын қамтамасыз ету арқылы жеке тұлғаларды, қоғамды және мемлекеттік қорғау деп хабарлайды мемлекет басшысының баспасөз қызметі. Бұл құжат киберкеңістікті және маңызды ақпараттық инфрақұрылымды қорғаудың негіздерін және принциптерін, сондай-ақ субъектілердің шеңберін және киберқауіптердің бірыңғай базасын киберқауіпсіздік саласында мемлекеттік және жеке сектордың өзара әрекеттесу тәртібін және киберқауіпсіздік аудитін реттейді. Биыл Өзбекстанда Қуатас АЭС-тің құрылысы басталады. Өзбекстанда биыл Орталық Азия өңірінде Қуатас алғашқы атом станциясы салынады. Нысан өзбек компанияларының қатысуымен ресейлік технология бойынша салынбақ. Өзбекстанда салуды жоспарлап отырған реакторлар жалпы алғанда 330 мегаватт электр энергиясын өндіреді. Олардың қызмет ету мерзімі 60 жыл. Олар қазірдің өзінде Арктиканың қатал климаттық жағдайында жүк тасымалдайтын кемелерде сыналды. Дәл осы технология бойынша Якутияда атом электр станциясының құрылысы жүріп жатыр. Өзбек станциясының қауіпсіздігіне көп деңгейлі механизмдер мен арнайы қорғаныс қабығы қамтамасыз етеді. Олар апат пен радиоактивті қалдықтардың қоршаған ортаға таралуын болдырмауға қабілетті. Өзбекстанда Қуатас атом электр станциясы бұл елдегі энергия тапшылығын жабу тұрғысынан теңіздегі тамшы көрінеді. Алайда кез келген жағдайда, тіпті осы формада қуаты аз болса да, бұл серпінді және маңызды жоба дейді мамандар. Сонымен қатар Жизактағы станция энергетик саласындағы тағы екі ірі жоба мен гидроаккумуляторлық электр станциясымен тығыз жұмыс істейтін болады. Оларды атом электр станциясының жанында салу жоспарлануда. Мұнда да жаңартылған электр көздерін дамытуды жалғастыруға ниетті. Жасыл экономика 2030 жылға қарай бүкіл Африка бойынша 3 миллионнан астам жұмыс орнын ашады. Шамамен 70% жаңартылатын энергия секторын алады. Бұл күн және гидроэнергетика, сондай-ақ ауыл шаруашылығы секторы үшін климаттық технологиялар саласында үлкен перспективалар күтілуде. Мұндай болжамды даму агенттігінің сарапшылары жасады. Есепте ең үлкен өсім Конго, Эфиопия, Кения, Нигерия және оңтүстік Африкада күтілуде. Бұл жаңа жасыл жұмыс орындарының 20%-дан астамын құрайды. Мамандардың жартысынан көбі сертификаттауға және салалық білімге ие болу керек. Халықаралық энергетикалық агенттік пен Африкада даму банкінің мәліметтері бойынша климаттық мақсаттарға жету үшін энергияға қол жеткізу үшін инвестицияларды жылына 155 миллиард фунт стерлингке арттыру қажет.